2022 жылдың 6 қаңтарында терроризмге қарсы республикалық жедел штабы Қазақстан Республикасы президентінің келісімімен мемлекеттің барлық аумағында шекті қызыл деңгейдегі террористік қауіпті енгізді. Елдің барлық өңірлерінде, соның ішінде Қарағанды облысында да антитеррорлық операция режимі орнатылды. Террористік қауіпті жою және жағдайды тұрақтандыруға бағытталған іс-шаралар жүзеге асырылуда. Барлық азаматтарды енгізілген шектеулерге түсінушілікпен қарауға, мемлекеттік және құқық қорғау органдарының талаптарын мүлтіксіз сақтауға шақырамыз. Терроризмге қарсы Қарағанды облыстық жедел штабы. 6 января 2020